Сәлеметсіздер ме балалар? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы елімізде тұруға қауіпсіз аймақтар бар ма? Оқыту мақсаты Қазақстан Республикасының экологиялық мәселелерін зерттеу. Мақсатқа жету үшін біздің елімізде қандай экологиялық мәселелер барын білу керек. Ластану. Ғаламшарымыздағы табиғаттың өзгеруі адамдардың әсерінен болып жатады. Адамдар қоршаған ортаны табиғат ресурсы ретінде қолданып келеді. Бірақ ұзақ уақыттар бойы олардың әрекеті табиғатқа әсерін тигізе қойған жоқ. Тек 20 ғасырдың соңында ғана шаруашылық әрекеттерінің әсерінен қоршаған ортаның өзгеруі ғалымдардың назарын аудара бастады. Жер беті халқының өсуі, қалалардың ұлғаюы, өнеркәсіп ауыл шаруашылығы, құрылыс, көліктің қарқынды дамуы экологияның ластануына әсерін тигізді. Жасыл экономика Қазақстанды экологияны қорғау. Еліміздегі тың жерді игеру, мал жаю, эрозияның дамуына, су мен желдің әсерінен топырақтың құнарлы қабатының бұзылуына әкеліп соқтырды. Кен орындарын игеру, қала және зауыт, фабрикалар салу Қазақстанда құнарлы жерлерді ауыл шаруашылығы үшін пайдалануға жарамсыз етеді. Елімізде адамның табиғатқа кең таралған әсері оның басты ластануына айналды. Қазақстанда атмосфера, жерасты және беттік сулары, топырақ, өсімдік және жануарлар әлемі қатты ластанған аудандар бар. Семей ядролық полигоны. Семей ядролық полигоны халық тығыз ауданда орналасқан. Полигон жұмыс істеген жылдары 1949-1989 жыл. Оған таяу жатқан аудандар ядролық ыдырау өнімдерімен ластанды, ал адамдар радиация әсеріне ұшырады. Қазір полигонның адам денсаулығына тигізген зиянын өлшеу мүмкін емес. Алғашқы 14 жылда полигонда ашық және жер асты уран, сутек, полутонды жарылыстар жасалды. Сол аралықта полигонға жақын тұратын халық жоғары радиация дозасын алып, радиацияға байланысты күрделі аурулар туындады. 1991 жылғы 29 тамызда Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Семей полигонын жабу туралы нөмір 409 жарлығымен Семей ядролық полигоны жабылды. Каспий теңізі. 1978 жылдан бастап Каспий теңізінің деңгейі 2 метрден астам көтерілді. Соңғы кездері Каспий теңізі мұнай мен газ өндірудің басты аймағы болып табылады. Судың көтерілуі әсерінен Каспий аймағы экологиялық апат аймағына айналды. Судың көтерілуі жағажайдағы жерлерді су басуына алып келді. Ауыл шаруашылық жерлері азайды. Каспий жанында орналасқан кен орны су басу қаупінде тұр. Бұл мұнай қабатын жағажайдан теңізге шайып жіберу мүмкін. Онда теңіздегі өсімдік және жануарлар әлеміне қырылу қаупін тудырады. Мұнай мен газдың кен орнын игеру ондағы организмдердің тіршілік ортасының өзгеруіне, бекіре балығының жойылуына жеткізуі мүмкін. Балқаш көлі. Күрделі экологиялық мәселе Балқаш көлінде де бар. Іле өзенінің құрғауы Балқаш көліне әсерін тигізді. Суармалы шаруашылықтың кеңеюі, төменгі Іле бойындағы көмір, кен орнын игеру де көлге әсерін тигізді. Ғылыми болжам бойынша 21 ғасырда көлдің батыс бөлігінің құрғауы оның шығыс бөлігінің тұздануына алып келді деп болжанған. Бұл Балқаш маңы табиғаты ландшафтының жаһандық өзгеруіне және оның шөлге айналуына алып келуі мүмкін. Көлдің деңгейі судың шектен тыс минералдануын көрсетеді. Бір жағынан бұл күріш массивтерінен құрамында тұздың түрлі мөлшері бар судың құйылуымен байланысты. Бұл көлдегі өзгерістер Балқаш маңының климатына әсер етті. Ғалымдардың болжауы бойынша Балқаш суының азаюы мөлшері тек Қазақстанның аумағын ғана емес, сонымен қатар Батыс Сибирьдің аумағын өзгеріске ұшыратады. Балқаштың тағы бір мәселесі пайдаланылған суды көлге жіберетін Балқаш мыс зауытының әсерінен су құрамының өзгеруі. Арал теңізі. Келесі суреттен біз Арал теңізінің 1960 жылдан бастап 2009 жылға дейінгі көлемін мөлшерін көруімізге болады.
Бұрын Арал теңізі жер шары бойынша үлкендігі жағынан 4-ші орында болатын және ауданы бойынша Ирландиямен бірдей болды. 20 ғасырдың 30-ші жылдары каналдар құрылысы басталды. Арал теңізіне құятын Сырдария, Амудария өзендерінің суы Қазақстан мен Өзбекстанның жеріндегі ауыл шаруашылығы жайылымдарын суаруға пайдаланыла бастады. Теңіздің таяздануы қарқынды жүрді. 1989 жылы Арал теңізі 2 бөлікке бөлінді. 2003 жылы теңіз ауданы 4/3, ал көлемі 90%-ға төмендеді. Кеңес үкіметі Сібір өзендерінің салаларын тарту арқылы Арал теңізін сақтау шараларын құрастырды. Бірақ үкімет тараған соң Арал теңізін сақтап қалу мүмкін емес екендігі анық болды. Сырдария және Амудария суларын ауыл шаруашылығына пайдалануды тоқтатса да, оның көлемін толтыру үшін 200 жыл керек болатын еді. 2003 жылы Қазақстан шара қолдана бастады. 2005 жылы салынған бөгеттер Аралдың солтүстік бөлігін оңтүстігінен бөлді. Арал теңізінің оңтүстік бөлігі зерттеулер бойынша 2020 жылы жоғалып кетеді деген тұжырым бар. Арал теңізінің жойылуы барлық аймақтарға әсер етті. Суда тіршілік ететін көптеген организмдер жойылды. Климат континентті бола бастады. Жаз ыстық және құрғақ, ал қыс суық. Құрғақ теңізден көтеріліп, жер бетіне қонған тұз бірнеше онжылдықтан кейін маңындағы аймақ халықтарының тыныс жолдарының қабынуына әсерін тигізді деген болжам бар.